Шымкентте карантин мерзімі тағы екі аптаға ұзартылды. Дегенмен бұл кәсіпкерлердің жұмысына қол байлау емес. Қайта өңір аралық жолаушы тасымалмен айналысатын компания өкілдерінің тынысы ашылды. Десекте қаладағы автобекеттер қаншалықты қауіпсіз, коронавирусқа қарсы қандай іс-шаралар атқарылуда. Осы сұрақтың жауабын арна тілшісі іздеп көрді. Мегаполисте жолаушы тасымалын қамтамасыз ететін ірі нысанның бірі Бекжан автобекеті. Орталықтан еліміздің кез келген өңіріне жол жүруге мүмкіндік бар. Бірақ төтенше жағдайдан кейін енді іске қосылған бекетте әзірге Шымкент Алматы бағыты ғана қалпына келтірілген. Бірақ Түркістан облысының барлық ауыл аймағына 12-18 орындық шағын көліктер жүріп жатыр. Жолаушы тасымалдаушылар санитарлық талаптарға сай көліктерге адам санын азайтып отырғызуға міндеттелген. Жаңа тәртіппен кіріс көзі азайғанмен жоқтан тәуір дейді жүргізушілер. Коронавирусқа байланысты, жағдайға байланысты амал жоқ, сөйтіп 10 жадамен жүріп отырмыз. Қиындық бар енді сәл-сәл. Жолдан ажытқана тоқтаған жағдайда да ішіне хлор антисептик бәрін сеуіп, адамды толтырмай алып, бір-біріне жақындатпай жүріп отырмыз. Автобекет егелері карантин кезінде барлық талаптарды сақтауға тырысуда. Дискілемшелер, санитайзерлер қойып, күзетшілер жолаушылардың қызуын тексеріп барып нысанға кіргізеді. Өңіраралық автобустарда әр айналымнан келгесін күрделі дезинфекциялық жұмыстар жүргізіледі. Мемлекетімізге төнген нәрседен қауіпсіздік қызмет барлық жағынан сақталған. Антисептик, мынау кіреберістеріміз бар, кассамыз бар, жүретін көлігіміз бар, мына 20 аумақтық жерге қатынайтын көліктеріміз. Жалпытанда көлік 18 адамдық орындыққа 11-12 адам жүргізіліп жатыр қазір. Кішкентайында 7 адам, 12 адам болса 7 адам отырып кетіп жатыр. Бекжан базарында барлық сауда орындары іске қосылған, сондай-ақ шаштараз, қоғамдық тамақтану орындары мен ірі дүкендердің жұмысы қызып тұр. Бекжандағы көлік құжаттарын рәсімдейтін халыққа қызмет көрсету орталығында да келушілер көп. Барлық нысандарға талап ортақ, тазалық басты орында. Кенжехан Дүйсенбаев, Абай Құралбаев, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.